Рөлдерді Толгаған Сайшман, Эмина Сандал, Серинай Саркая, Гүл Онат, Кенан Бал, Айтен Сөйкөк, Хакан Пишкин, Али Айкут Йолмаз, Гөкхан Аталай, және Хатидже Аслан. Композитора Искендер Пайдаш. Сценарийін жазған Шебнем Читак. Продюсері Шүкрю Авшар. Режиссера Мерве Гиргин. Көп рахмет. Мен дайынмын. Қандай әдемісің. Сен де әдемісің. Бірақ менің емес сенің туған күнің. Мұнша дабыралаудың қажеті қанша еді? Үйде тойласақ та болатын еді. Олай деме. Бұл сөздеріңді Зумруд ханым естіп қоймасын. Бүгінгі кеш тек сенің туған күніңнің құрметін емес. Бүгінгі кеш шетелден оқу бітіріп, Стамбулға қайтып келген Ташқыран отбасының екі қызына арналады. Саған осындай мерекелер ұнай ма? Иә, мен де апам сияқтымын. Әлі де соза түс. Жақсы. Көп рахмет саған, Керем. Сақтап қой, от шашу үшін. Бүгін бір керемет кеш болғалы тұр, Лали. Түрлеріңе қарап алайыншы. Қандай әдемісіңдер? Лалеге сыйлық беруге келдіңіз бе? Сыйлығыңыз қайда? Гаражда ма, әлде қалтаңызда ма? Жаным менің. Қарашы, сыйлық өз аяғымен жүріп келеді. Қандай жақсы. Не деген сүйкімді? Одан да күшік сатып алмағыңыз ба? Панажайдан алдым, сол себепті үлкен. Шынымен де сені тастап кеткен бе? Бұл шешесіне тартқан, сыйлықты ұнатпаған шығар. Жоқ, Лали әкесінің қызы. Оған мұндай нәрселер ұнайды. Шефик, сені көргеніме өте қуаныштымын. Сен де әргездегіде әдемісің. Ертең сен үшін өте маңызды күн, Кемалбей. Оның рас, елдің бәрі тендерде сен жеңесің деп ойлайды. Қалай болатынын көреміз. Мұндай сөзді сенің қарсыластарың айтсын. Анығын айтқанда бір ғана бәсекелесің бар ғой. Кайсеридегі Илгаз холдингін айтасың ба? Иә, олардың жұмысы жаман емес. Әрі өздері өсіп өркендеп жатыр. Қалай өркендесе де, ташкирандарға жету қайда? Көңілің алмай қой. Бірақ бұл дұрыс айтады, Екрем. Қойсаңшы. Иә, бірақ олар дұрыс айтады. Қойш, сен Стамбулдың ең ықпалды адамдардың бірісің. Өзгермейтін ештеңе жоқ. Біз әлсірей бастадық, ал олар дербестік алып күшейіп барады. Өте қатты күшейіп барады. Басыңды ауыртпа. Олардың көрі сен ықпалдырақсың. Одан да көңіл көтеріп демалайық. Қанекей. Конвертті ашпай тұрып конкурсқа қатыспа. Кешіріңіз, мырза. Не болды? Мырза, сізге шұғыл хабарлама келіпті. Оны кабинетіңізге апардық. Рахмет. Кешіріңіздер, айыпқа бұйырмаңыздар. Кештеріңіз жақсы өтсін. Рахмет. Бұл конкурс Кемалдың ең соңғы мүмкіндігі. Лале, қызым, әрдайым өз жүрегіңнің айтқанын тыңдауға уәде берші. Әрдайым есіңде болсын. Мен сені өте жақсы көрем. Сені қатты жақсы көрем. Әке. Thank you.
егер де тендерге қатысатын болсаң, бұл суреттерді бәрі де көретін болады. Қызғыштай қорыған өз ұяң бір күнде ойран болады. Екеуміз қашан бірге тамақтанамыз? Келесі аптада. Кешірім өтінем, ханым. Кемал мырза сізді кабинетте күтіп отыр. Рұқсат етсең, барайын. Мені таныдың ба? А, ешім. Өз көріп кетіпсің. Бой жетіп, әдемі қыз бопсың. Енді мен Стамбулда боламын. Жиі кездесіп тұрамыз. Қайда кеттің, Кемал? Бәрі сені күтіп отыр. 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 Маған бұлай істеуге қалай дәтің барды? Бұл не қылғаның? Кемал, мен бәрін түсіндірейін. Шық, зұмырот, шық. Саған шық дедім. Кемал. Шық. Мама? Қызым, кірме. Әкеңнің мазасын алма. Не болды, апа? Ұрсып қалдыңдар ма? Ештеңе болған жоқ. Әкең... Тендердің себебінен қатты толқып отыр. Оңаша қалғысы келеді. Бірақ барма оған. Жүр алтыным, қонақтарға барайық. Көңілім тыншымай тұр, апа. Шақырып келемін. Төменге түссін. Торт кескен кезде жанымда тұрсын. Лале. Лале. Абыройымды төгуіне жол бермейм. Мұндай масқарамен өмір сүр алмайым. Бәрі бітті. Әрі қарай. Жол жоқ екенін көріп тұрмын. Басқа амалым жоқ. Маған енді тек осы ғана қалды. Тек осы ғана. Әке? Бір жыл өткен соң.
Хош келдіңіз, Чинар Мырза. Өтінем. Жолдастар, аукционнан соң баспасөз хабарламасы таратылады. Өтінем. Маған не болды? Есіңізден танып қалдыңыз. Өзіңізді қалай сезінесіз? Жақсымысыз? Жақсымын. Сенімдісіз бе? Қаласаңыз ауруханаға апарайын. Жоқ, рахмет. Көзімнің алды қарауытып кетті. Қан қысымым төмен деген шығар. Кешіріңіз. Чынар Мырза, бәрі дайын, тек сізді күтіп отыр. Күте тұрсын. Жо-жоқ. Күттіріп қоймаңыз. Мен шынында да тәуірмін. Ештен әтпейді. Сізге көмектесуге рұқсат етіңіз. Рахмет. Көмекшіме айтыңыз. Келіп, ханымға жәрдемдессін. Қажеті жоқ. Сіз демалып алуыңыз керек. Лали ханым аукциондағы ең қымбат зат Осман Хамди бейдің картинасының иесі. Білем, әкеңіз туралы естіп, қапаланып қалдым. Рахмет. Маған бұл жерде болу өте ауыр тиеді. Картина әкемді есіме түсіреді. Әкемді. Түсінем. Өтінем сізде. Чынар Мырза, кешігетін болдық. Қонақ бөлмеге барайық. Тек бізді күтіп отыр. Әлі кездесеріміз деп үміттенем. Сен осында қал. Ханымға қара. Жақсы, Мырза. Жүріңіздер. Картинадан айрылатын болдық. Марқұм шешем, әпкеңнің Кемал Ташқыранға тұрмысқа шығатынын ешкімге айтпа. Көз тиеді деп еді. Өмірім ертегідей болып еді. Бірақ көріп тұрғаныңдай, ол ертегі аяқталды. 6 миллион 600. Кім көбірек береді? 6 миллион 700. 6 миллион 700. Кім көбірек береді? 6 миллион 800. Кім көбірек береді? 6 миллион 800. Кім көбірек береді? 6 миллион 800. 6 миллион 800 бір. 8 миллион.
сегіз миллион бір, сегіз миллион екі, сегіз миллион үш сатылды. Құрметті ханымдар мен мырзалар, бастапқы бағасы 5 миллион доллар болып белгіленіп, аукционға ұсынылған Осман Хамди Бейдің картинасы. Картина сатылды ма? Кім сатып алды? Чынар Ильгаз. Ана бір әдемі жігіт пе? Иә. Бұлар алдымен тендерді ұтып алды. Енді картинаны сатып алды. Суретті сатып алса, біздің дәрежемізге жетеміз деп ойлай ма екен? Картинаны сатып алу арқылы жұрттың назарын өздеріне аударады. Өздері зиялы қауымның ортасында қалай жүріп тұруды да білмейді. Біздің шаруамыз қанша, оған бола көңіл күйіміз бұзбайық. Сонымен бұл өнер туындысының жаңа иегері Чынар Ильгаз. Атақты Ильгаз холдингінің иесі. Бәрекелді балам, жарайсың. Құтты болсын, қайырлы болсын. Не, Джип, бұл суреттің бізге керегі не? Есесіне енді атағың шықты, ол жаман ба? Әпкем әлі жеке жай сатып алуды армандап жүр. Чынар бұл суретке дүниенің ақшасын шашты. Байдың дүниесін байғыз қызғанат деген. Өз еңбегімен тапқан ақшасын жұмсауға қақысы бар. Мехмет екеумізде кедей емес біз. Бізде Ильгаз холдингінің иелеріміз. Чынардың шығындарының бізге де қатысы бар. Қарадан қарап неге шағымданасыңдар? Олай болса, біздің көңілімізге тиетін сөз айтпайық, байханым. Бәріміздің шыққан тегіміз бір. Юсуф бей марқұм осы күнге жет алмай кетті. Баласының азамат болғанын мақтан шетерет. Менің де ұлым бар. Әрине, Құдай қаласа, Юсуф те Чынар сияқты Америкада оқып, билік тізгінін ұстайды. Біз балаларымыздың арқасында Стамбулда тамыр жаямыз. Лали ханым. Лали ханым. Құтты болсын. Игілігіңізге ұстаңыз. Мен қал жағдайыңыз қалай деп сұрамақшы едім. Аукционға дейінгі ме, әлде одан кейінгін айтасыз ба? Тыңдаңыз. Сіз картинаның иесі едіңіз, бірақ оны саттыңыз. Ал мен сатып алдым. Дүниеме мақтанатын әдетім жоқ. Дегенмен бағалы өнер туындысын сатып алдым. Бұл картинада әкемнің қаны бар. Түсінесіз бе? Түсінем. Картинаны амалсыздан сатқаныңыз өкінішті. Иә. Сатуға мәжбүр болдық. Балам, құттықтаймын. Сен жақсы жарыстың. Рахмет, апа. Бірақ елдің көзінше олай деме. Бұл жарыс емес. Бұл да жарыстың бір түрі ғой. Кім ақшаны көп берсе, сол жеңет. Жарайды. Сені күтіп отыредік. Чынар келе жатыр. Мюрветке ескерту керек. Оны есіктің алдында қарсы алайық. Мюрвет! Қайда жүрсің, Лали? Телефонға жауап бермеген соң, алаңдадым. Тек анда бардым демеші. Иә, картинаны көруге бардым. Бәрін өз көзімен көрдім. Енді абайлап жүріп тұруың керек. Журналистердің көзіне түспеуің керек. Журналистердің мұндай оқиғаларды аңдып жүретінін өзің де білесің. Өтінем, Лали, мұндайыңды қой. Біз олардың отқа май құюына жол бермеуіміз керек. Бұл картина әкемнің көзіндей болған бір асыл дүние еді. Қалайша жайбырақат жүргеніңе түсінбеймін. Жақсы, Ибрагим. Рахмет. Қош келдің, Шынар. Біз енді атақты Осман Хамди Бейдің картинасының иесіміз. Керемет емес пе? Е, оны бірінші көрген кезде қатты толқып кеттім. Түсінбеймін, мұның қай жері әдемі? Қап-қара күңгірт бірдеңе. Жарқыраған сурет болса, қонақ бөлмеге іліп қоюға болар еді. Мен бүгінгі күнді де
оны алғаш көрген сәтімді де ешқашан ұмытпаймын. Баламау, бұл не бәрі сурет қой. Оған несіне сонша толқыдың, а? Тұратыршы, не қылған сот шешімін орындаушылар? Бұлар қайдан келді? Зумруд ханым, саған не керек? Адвокат пен сот шешімін орындаушылар сізбен жол қысы келеді. Сот шешімін орындаушылар олар қайда? Қонақ білмеде, олармен әкіленбей сөйлесіп отыр. Әкрем, не боп қалды? Сабыр ет, Зумруд, мұна мұрзалар соттан келіпті. Өтінім, отырыңыздар. Жоқ, рахмет, рұқсат болса, біз іске кірісейік. Е, әрине. Мархамат, жүріңіздер мұрзалар. Қалай жайбырақат тұрғанымды көрдің ғой, Лали. Енді жеке жайдан да айрылатын болдық. Бұл сурет үйге ілмей-ақ қойыңдарш. Одан да холдингке апарып біліңдер. Суретті осындар келгенімізге неге қарсы боп тұрсың? Балам, газеттен картинаға адамның қаны төгілген дегенді оқыдым. Мұны сатып алмауың керек еді. Сен осы жеке жай туралы да солай дегенсің? Иә. Және бірнеше рет имамды шақырып, Құран оқытқыздым. Одан да холдингке апарып біліңдер. Бәрібір мен осы үйден елес көрдім ғой. Қай жерден? Апа, ондай нәрселерге сенбесеңші. Ал мен сенемін. Осы суретпен бізге үйімізге марқұмның рухы келсе, мен таң қалмаймын. Ол тендерден не үшін бас тартып өзін өз өлтіргенін құлағымызға сыбырлап айтатын шығар. Неге аға? Кемал Ташкыран не үшін өзін өз өлтірген? Көп адамдар ол байқауда жеңілмайтын біліп өзіне қол жұмсаған дейді, бірақ мен оған сенбеймін. Адамды бұл өмірде өзінің рухани қуаты ұстап тұрады. Ондай адамдарда рухани қуат болмайды. Апа, олай демесеңші, сен оларды білмейсің ғой. Олардың үміті ақталмапты. Ташкыран отбасы құрдымға батып барады дейді ғой. Батып барады дейсің бе? Олар әлдеқашан батып кеткен. Шынар бүгін сол кеменің сынығын әкелді. Біздің жолдарымыз қайтадан тоғысты, Шефик. Неге бұлай болғанын білесің бе? Сен маған көмектесуге тиіссің. Мен қатты қапаландым, Зумруд. Қолымнан келгеннің бәрін жасайым, тек өткенді есіме сала берудің қажеті жоқ. Бұл әңгімені бастаған себебім сенің адалдығыңа сенемін. Күзетке байланысты ұсынысым туралы ойлан. Мені ренжітпейтініңді білем. Саған көп рахмет. Енді жауабыңды күтемін. Адвокаттарды айтауыр шығарып салдым. Бәр ойдағдай. Бұл ұзаққа созыла қоймас. Шефик мырза, біздің оққа қарымыз бола ма? Ол бізге күзетші жібере ме? Ашып ештің айтпад. Бірақ көмектесетініне сенем. Әйтпесе Зумруд Ташкыран болмай кетейін. Ең болмаса адвокаттардан құтылғанымыз жақсы болды. Алдағы жағдайымыз не болады? Қоя тұршы, мен қазіргі жағдайымызды әлі де дұрыс түсінбедім. Әкең бір банктен несие алыпты. Сол банк банкрот болды. Біз де сол банкпен бірге батып барамыз. Ұқтың ба? Сурет үшін маған ренжімеңдер. Біз қазір көшеде қалып қоюымыз мүмкін. Бір нәрсені қайталап айта бересіңдер ме? Менің ішім пысты. Қыдырып қайтамын. Қызым, жағдайды түсін. Баяғы қайғысыз өміріңді ұмыт. Сіздердің кереміңіз бар. Лали, менімен бірге барасың ба? Жоқ, ішім.
өзің бара бер. Мейлі, өзің біл. Бәріңді сүйдім. Чао. Зумруд, бәрі дұрыс деймін. Мынау ешім ташқырам ба? Е. Қане, сол, сүретке түсіріп ал. Қайғыңызға ортақпын, ешім ханым. Айтыңыз ханым, сіздерден өмілік мәселесін шештіңіздер ме? Бұл туралы адвокатмен сөйлесіңіз. Рахмет. Ешім ханым, ешім ханым. Өтінем, бір қараңызшы, бізге түсіндіріп беріңізші. Бүгін картинаны көруге барғанымда жанымда әкем тұрғандай болып көрінді. Әкеңнің қазасы бәрінен көрі саған ауыр дейді. Сен бәрін өз көзіңмен көрдің. Өзін өзі өлтірерден бұрын неге жанжалдастыңдар? Жұмысында бір қиындықтарға тап болды дедім ғой. Оны тендерден бас тарт деп үгіттепті. Жоқ, екеулеріңнің араларыңда бірдеңе болды. Жоқ, ол жұмысқа байланысты күйзеліп жүрді. Біздің арамызда ешқандай ұрыс керіс болған жоқ. Әкеңнің өліміне сол тендер себепші болды. Сол тендер. Жүр, бауырым. Құтты болсын, мырза, сіз бүгін әрі сауда жасадыңыз. Қайырлы кеш. Бірер сұрағыма жауап беруіңізді өтінем. Чынар мырза, чынар мырза. Бұл Чынар Ильгаз ба? Соның өзі. Шын өмірде сүретінен де әдем екен. Нөкерлерін ертіп жүрген сияқты. Нөкерден оңай құтылға болады. Онда көрсет. Маған осындай жігіттер ұнайды. Қалың қалай, Чынар. Жақсы, өзің қалайсың. Жақсы. Чынар мырза, сені теледидардың күні бойы көрсетті. Бұлай боларын білгенімде картинаны жасырын сатып алатын едім. Қойсаңыз, осы жақсы емес пе? Енді елдің бәрі сені білетін болады. Сонда да болмаған ұнап тұрған жоқ. Сәлеметсіз бе? Мен Ешім Ташқыранмын. Өте жақсы. Құттықтаймын. Енді суреттің жаңа иесі сіз болдыңыз. Иә, рахмет. Бұл сурет бізге жақсылыға келмеді. Өкінішті екен. Білем. Сізге не берерін көреміз. Иә. Көре жатармыз. Бәлкім бір күні картинаның жаңа орында қалай тұрғанын көруге шақырарсыз. Сізді әрдайым қуана қарсы аламыз. Тамаша. Онда өзім бір күні хабарласамын. Жақсы ма? Кездескенше. Бұлар ақыр аяғында Стамбулға қайтып келіпті. Стамбулдың жоғарғы қауымы олардың келуін асыға күтті. Қалайша күтпесін, бауырым. Бұлар әпке секеуі де өте сұлу, зиялы қыздар, әрі байдың қыздар дер едім. Бірақ бұлар құрдымға батты. Я білем.
Бірақ бұлар қиындықтан тез шығудың жолын табады. Біреуі кеуге тисе, бәрі орнына келеді. Сенің жылдар бойы тірнектеп жиғаныңа бұлар бір түнде ие болады. Рахмет. Бәрін тәптіштеп түсіндіріп бердің. Сен сияқты бай бойдақ жігіттерді үйрету парызым. Рахмет. Игбайл ханым, Чынарды күтіп жүрсің бе? Жағалауда демалып отырмын десем, өтірік болар еді. Әрине, Чынарды күтіп отырмын. Күтпе, қой. Барып, ұйықта. Бұрын, кешкісін, бәріміз жүзімдіктің астында демалып отыратын едік. Бұл-бұлдардың сайрағанын тыңдайтын біз. Иә. Есіңде ме? Бір өлең кітабың бар еді. Марқұм Юсуф бей соны оқығанды ұнататын. Қазір заман басқа. Әр ағаштың әр түрлі себеппен тербелгені сияқты. Әр адамның көзқарасы да түрлі себеппен өзгерді. Қандай қызық. Біз жағалауда заман жайлы сырласып отырмыз. Мевлан айтқандай, қазір заман басқа ғой. Заман басқа болғанымен, өткен өміріміз біреу. Өмірді қанша рет жаңадан бастасақ та, бәрібір өткенді ұмыта алмаймыз. Ешқашан. Алайда, кейбір нәрселерді ұмытқан дұрыс. Е, бәрін ұмытқан адам бақытты ғой. Мен барып ұйықтаймын. Түнің тыныш болсын. Өзіңнің де. Менің кетуім керек. Ертең жұмыстарым көп. Жақсы? Сенің жігітің кетейін деп жатыр. Мені күт. Ерте кеткелі жатырсың ғой. Кеш жаңа ғана басталды. Білемеймісің? Мен біле алмаймын. Ол не? Сенен қашып жүрме? Саспа, қымбаттым. Бәрі-бірі менен құтылмайды. Көмектесуге рұқсат етіңіз. Әлі кездесетін шығармыз деп үміттенем. Әлі ұйықтаған жоқсың ба? Ұйқым келмеді. Жақсы қыдырдың ба? Бұл кештің жалғыз қызығы біздің картинаны сатып алған жігіт болды. Чынар Ильгаз ба? Иә.
Өзім. Кез келген қызға ұнайтындай, өте сымбатты, көрнекті жігіт екен. Өте спай жігіт. Спайсын қайдам. Бойында бір сырбаздық бар екені рас. Маған өте спай сияқты болып көрінді. Өте дәрежелі жігіт. Елдегі ең қыздар қызығатын бойдақ жігіттердің бірі болды. Сол үшін қолынан келгеннің бәрін жасап жатыр. Ол туралы сұрастырдым. Жақында Америкадан келіпті. Басқа ешкім ештеңе білмейді. Уақыты да болмаған шығар. Не болатынын көрерміз. Көрерміз. Байқайым, Чинар Ильгазға шындап қызыққан сияқтысың. Жоқ. Жәй, сыртынан бақылап жүрмін. Саған не болған? Неге ұйықтай алмадың? Білмейм. Аяғыңды артаршы, суық екен. Бала кезіңде де осылай істегенімді ұнатпайтынсың. Ишен керек жоқ, олай істеме. Керек жоқ деймін. Жынданғансың ғой деймін. Қой деймін. Әкесі қызының көз алдында өлген бекен? Иә, өкініш қорай солай бопты. Газеттерде оны картинаның себебінен талып қалды деп жазып жатыр. Талып қалды ма? Ол кезде қонақ бөлмеде журналистер болған жоқ еді. Сірә, біреу хабар таратқан ғой. Мән берме. Ең бастысы, өзіңе зияны тимесе болды. Хабарды таратқан адамды табам. Біз Кайсериде тұрғанда, шешесі газет бетінен түспейтін еді. Енді қызы да солай. Олар туралы журналдан біліп отыратынбыз. Бұлар сондай өмірге үйреніп алған. Қорқып жүрген нәрсем болды. Ескертіп едім ғой. Мұны неге маған айтпадың? Журналистерге қоңырау шалып, бәрін түзейтін едім ғой. Енді міне, шу шықты. Шынымен де есіңнен танып қалдың ба, Лали? Иә. Кешегі оқиғаны ұмытқан шығарсың десем? Дүние мүлкімізді тәркілеп жатқан азбет. Бұл оқиға басқа күні болса да, саған айтпас едім. Оған таң қалмаймын. Сен әкеңнің қызысың ғой. Әкең сияқты бәрін ішіңе сақтайсың. Әкем енді жоқ. Күтуші Бихиені де жұмыстан шығарып жібердің. Мен сендердің орталарыңда жалғыз қалдым. О, газеттерде Чинар ағамды жазыпты. Бірақ бәрінде картинаның бұрынғы иесінің суретін басыпты. Лале Ташқыран өте сұлу қыз екен. Япа. Кейін үлкейгенде үйге сондай сұлу келін әкелесің, балам. Өз ортамызда да сұлу қыздар бар. Бірақ газет бетіне шығуға олардың тәрбиесі жол бермейді. Иқбал тәте, олар жоғары қауымнан. Журналистер олардың қарсыласқанына қарамай газетке басып шығара береді. Байқа, сондай қыздарға ғашық болып қалма. Чинар ғашық болып қалса қайтесің? Жоқ. Чинар өзім таңдаған ұл туып беретін қызға үйленеді. Ол бізге ұл туып береді. Ал қыз туса ше? Жоқ. Бізге ұл бала керек. Неге? Әулетімізді жалғастыру үшін. Холдингті басқаратын мұрагер керек. Оған менің балам бар ғой. Жоқ, Чинардың ұлы басқаруы тиіс. Мен барайын. Ас тәтті болсын. Қорланып отырмын. Журналистерге менің талып қалғанымды сол айтқанына сенімдімін. Ол ондай адамға ұқсамайды. Менің көргенім дәл сондай адам болатын. Қажеті жоқ, Лале. Сен мақалаға ренжігендіктен солай дейсің. Жоқ, мақала үшін емес.
Сен талып қалғанда, ол жаныңда болды ма? Иә. Сосын, не істеді? Ештеңе. Қалайша, ештеңе істемеді. Есімнен танып қалған кезімде ол маған көмектесті. Болды. Сені көтеріп, басқа бөлмеге апарған сол ма? Иә, сол. Бірақ бұл басқа әңгіме. Болды, жетер. Бәрінен де жалықтым. Бәрінен жалықтым. Бодрумға кетейікші. Апам жеке жайдың себебінен жынданып жүр. Керем демалыста. Бірге кетеміз, суға шомылып демаламыз. Білмеймін. Лале деймін. Келсе қойш. Өтінем. Лале ханым талып қалған кезде жанында біз ғана болдық. Журналистерге бәрін айтып бергеніңіз көргенсіздік болды. Бұлай істеуге қалай дәтіңіз барды? Мынаны да өзімен бірге аламын. Ешім, бәрбір бармаймын. Қарсыласқаныңнан пайда жоқ, барасың. Алло, тыңдап тұрмын? Иә, менмін. Мен Чынар Елгазбын. Сізді ойлап алаңдадым. Денсаулығыңыз қалай? Таңертеңгі жаңалықтарды оқығанға дейін жап жақсы едім. Бұл туралы сіз не білесіз? Мен журналистерге сол оқиған айтып берген адамды таптым. Тыңдаңызшы, осы әңгімеден әбден қажып кеттім. Бүгін қала сыртына кетем, бәрін ұмытқым келеді. Чынар Елгаз. Түсіндім. Қызық. Ол неге телефон соқты? Мұның несі қызық, ешім? Ремзи, саған бір өтінішім бар, маған бір нәрсені біліп берші. Мына гүл кімге? Лали ханымға. Маған ба? Кімнен? Чынар Елгаздан. Чынар Елгаз? Чынар Елгаз? Әлгі аукционда жеңген нақұрыстан ба? Керем. Спайырақ сөйлерсіз. Окей, патшайым, жақсы. Не деп жазыпты? Қапа болмаңыз, сізді ренжіткен адамдармен сөйлестім депті. Әкелеріңде ашық хатты солай жазатын. Ол да әдемілеп жазалмайтын. Чынар мен арамызда ештеңе болған жоқ апа? Білем, ештеңе болмағанын. Қалай? Тектіғыз бен қыстақтан шыққан жігіттің арасында не болушы еді? Чынар қыстақтан емес. Ол бәрібір қарабайыр, шағын қаладан келген. Чынар соңғы үлгідегі автомобиль мініп жүр. Үйінің қабырғасында біздің картинамыз ілулі тұр. Сонда да ол біздің теңіміз емес. Өзің оның жазған хатын әкемдікіне ұқсаттың ғой. Олардың тек кейбір мінездері ұқсайтынын айттым. Чынар бәрбір сенің әкең сияқты текті адам емес. Қазір мешітте, жұма намазындамын. Кейін сөйлесейік. Министр Стамбулда жүр. Ол да жұма намазына қатысады екен. Басқаларға хабарлау керек. Қазір қолайлы сәт емес. Сені тексерейін деп айттым. Ой, Ихсан бей, көптен бері көріспедік. Халіңіз қалай? Рахмет, жақсы. Құттықтайым, Чынар. Істерің жақсы жүріп жатыр деп естідім. Иә, Чынар жігіт қой. Жұмыстарын тамаша атқарып жүр. Біздің балаларымыз сондай ғой.
Таста балам. Біздің аяқ киімдерді күзетудің қажеті жоқ. Сен де бізбен бірге жүр. Я, мына даңғырлаған үлкен үйде баланың күлкісі жетіспейтір. Келінді болып, немере сүйіп отырғым келеді. Өте соны қалаймын. Қайырлы кеш. Міне, Чынар да келді. Кел, балам. Үйде қонақтар бар ма? Сен білмеуші ме едің? Бұл Ихсан Мырзаның кенже қызы. Зиннур. Солай ма? Кешір, танымай қалдым. Бой жетіп кетіпсің. Я, бой жетіп, сұлу қыз болыпты. Тіл көзім тасқа. Бүгін жұма намазында сенің әкеңді көрдік. Я, білем. Неджипаға айтты. Ханым, дастарханға жүріңіздер. Рейхан, еркектерді шақыр. Төргеш қызым, жоғары өт. Мына жерге отыр балам. Тіл үйренгің келсе, шетелге неге бармайсың? Менің барғым келіп еді, бірақ әкем қарсы болып отыр. Менің әкешемде маған рұқсат бермеген. Дұрыс деген, қыз бала үйде әкешесінің жанында болуы тиіс. Үй ішіңді үгіттіп көндірмейсің бе? Жоқ, тұрмысқа шыққан соң бәрібір жұмыс істемеймін. Өкініштақ. Меніңше, әйел адам бір мамандық алуы тиіс, ешкімге тәуелсіз болмауы керек. Ешкімге де. Бізге ондай қыздар жарамайды. Саған ұнаған қыз маған ұнамайды. Сіздердің рұқсаттарыңызбен. Ремзи, менің өтінішімді орындадың ба? Я, мырза, Лали ханым бодрумға кетіпті. Өте жақсы. Маған ұшаққа билетке тапсырыс бер. Кемені дайындап қойсын. Сөйтіп, бодрумға барамыз. Рахмет. Кеттік, қыздар. Кештеріңді жақсы өткізіңдер. Я, рахмет. Жақсы демалыңдар. Сағанда, рахмет. Ал, болды, кетейік. Қатты жалғыз сырап жүрмін. Мен жалғызбын. Маған жар болатын. Өзіме сенуіме мүмкіндік беретін. Бір жігіт кездессе, жақсы болар еді. Жалғыздықтан құтылғым келеді. Өзімде ғашық болып, біреудің сүйіктісі болғым келеді. Саған не болған, Чынар? Түпсіз тоңғиық су сияқты жұмбақ боп кетіпсің. Ойын шарықтап, бір қиырда жүрген тәрізді. Сенде ешқашан мұндай көңілге болған емес пе? Болған, бірақ ол үшін себеп керек қой. Мәселен, оның себебі өмірделік. Апаңның сені үйлендіргісі келіп жүргеніне ашулана көрме. Айта-айта жалықты маға. Менің өмір туралы түсінігім сіздердікіне мүлде басқаша. Түсінбедім. Сонда сенің түсінігіңнің біздікінен не айырмашылығы бар? Бірақ не айтқын келгенін ұқтым. Шешеңнің ұнатқан қыздарын сен ұнатпайсың. Солай ақ болсын. Дегенмен, біздің шаңырақтан шыққаныңды ұмытпа. Бірақ, не айтқын келгенін ұқтым. Марқұм әкем, маған ешқашан мұндай сөздер айтпайтын еді. Саған дән ризамын аға. Жақсы.
жалғыз басты адам жалғыздың жағдайын жақсы түсінеді. Пәлсапаңды аяқтадың ба? Қонақтар кеткелі жатыр. Жүріңдер, бірге шығарып салайық. Сау болыңыз. Сау болыңыздар. Әкеңе сәлем айт, қызым. Міндет түрде айтамын. Оқуға байланысты бір тоқтамға келсең, хабарлас. Қолымыздан келгенше көмектесеміз. Рахмет. Сізді сүйейінші. Аманшылықпен жүздескенше, қызым. Өзіңді тағы да күтеміз. Қайырлы кеш болсын. Осындай қыздан айырылып қалдың. Мен емес, жиенің. Менде шаруаларың болмасын. Баламау, сенің үйленетін қызың. Бізге де ұнауы керек. Апа, сені ренжіткім келмейді. Бірақ маған келіншегізде бәуре болма. Осымен бұл әңгімені доғарайық. Жарайды, балам. Ал онда енді қашан үйленесің? Қазіргі балалар, біз сияқты емес, Екбал ханым. Оған тиісе берме. Өзің сияқты сұр бойдақ болып қалсын дейсің бе? Қорықпа. Балаң әлі ақ теңін табады. Тіпті сұр бойдақ болып қалса да, мен сияқты біреуді ішінен жақсы көретін болады. Аға, сен кімді жақсы көрдің? Айтуға болмайды. Өтіп кеткен нәрсе. Жерден жалығып кеттім. Лале, қазір қанда адам тым көп. Саған сонда барғым келет дедім бе? Мен басқа нәрсені айттым. Әкеммен бірге алғаш барған жеріміз есіңде ме? Өте көңілсіз болды. Апам екеуіне ұнаған жоқ. Ал мен қатты рахаттандым. Мен құртта едім. Апамның адамдардың ортасында болғым келеді деп айғайлаған есімде қалыпты. Ол мұнда емес. Керемет әдемі тып-тыныш жереді. Тып-тыныш. Күзетке байланысты әлі хабар жоқ па? Енді бұл қиындықтан құтылу оңайға түспейді. Картина өте жоғары бағаға өтті, бірақ бәрібір ақшамыз жетпейді. Әлі үйіңді аман алып қалудан дәмеленіп жүрмісің? Менің сөзімді тыңдамай тұрсың ғой. Қандай күйде жүргенімді білесің бе, Крем? Кемал маған ғашық болды. Екеуміз үйлендік. Мен жас, әдемі, ақылды қыз болдым. Бірақ әкем қарапайым мұғалім, ал өзім стюардесса едім. Бұл жеке жай менің арманымның орындалған жері. Одан айрылып қалғым келмейді. Бұрынғыдай пәтер жалдаймыз деп қорқасың ба? Қорқпа. Ондай жағдайға жетпейміз. Жеке жайдан айрылып қалу мен үшін құрдымға кетумен бірдей. Балалармен хабарласып, не істеп жүргенін білейік. Алло, ішім? Алло, апа? Бізде бәрі жақсы. Бодрум керемет.
Диляра келмед. Жәле ханым кемеде. Басқа еш шаңалық жоқ. Апам сәлем айтып жатыр. Олар да саған сәлем айтады. Апам бізді ойлап жүрсе, дүние мүлік мәселесін ұмытқан ғой. Ол ештеңе сұраған жоқ. Оған өзім бәрін айтып бердім. Қайтып барған соң, үйімізден айырылып қалуымыз мүмкін. Сондықтан сендерге осы жерден күйеу табайық. Керем. Несі бар? Бойжеткен қызсыңдар. Жан-жақтарыңа қараңдар. Бәлкім жақсы жігіт табылып қалар. Бос сөйлеме. Басыңнан күн өткен ғой деймін. Бұл бос сөз емес, менің ләлем. Мен олай атама деп қанша рет айттым. Тек әкем ғана мені солай атайтын. Егер де марқұм әкеміз осында болғанда, қазір бүткіл қарыздарымыздан құтылатын едік, және де басымнан күн өтпес еді. Болды. Қойыңдаршы. Одан да демалайық. Жарайды, бірақ өздеріңе жеке жайымызды құтқаруға көмектесетін күйеу іздеуді де ұмытпаңдар. Жетер, Керем. Сөзді доғар. Мына жағажайдан ығыр болып кеттім. Мұнда адам тым көп деп ойламайсың ба? Чынар Ильгасова.